Алтай арнасының тікелей эфирінде елге қызмет хабарына кезекті шығарылма. Студияда мен Қуаныш Амантайұлы. Бүгінгі бағдарламада Алтай ауданының әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштері төңірегінде әңгіме өрбітпекпіз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Алтай ауданының әкімі Ренат Тілеуханұлы Құрманбаев мырза бүгін біздің студиямызда қонақта. Ренат Тілеуханұлы, қош келдіңіз. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан хабар барысында студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, 52-24-49 нөміріне қоңырау шалсаңыздар болады. Сондай-ақ WhatsApp желісі де жұмыс істеп тұр. 837-235-1034 нөміріне жазбаша сауалдарыңызды жолдауға болады. Тек ескерте кетейік, WhatsApp желісіне қоңырау шалудың қажеті жоқ, ол тек қана жазбаша сауалдарды қабылдауға арналған. Ренат Тілеуханұлы, тағы бір мәрте қош келдіңіз дейміз. Енді Алтай ауданы аймақтағы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші жағынан көшілгер аудандардың бірі. Енді бүгінгі таңда ауданның бұл бағыттағы көрсеткіштері қандай? Хабарымыздың сауалын осыдан бастасақ. Қайырлы кеш, тікелей эфирге қатысушылар, құрметті жерлестер, құрметті міне бүгін көрермен қауым. Енді өз сөзімді бірінші жақсы жаңалықтан бастағым келеді. Еліміз бүгінгі күні елімізде маңызды шара Бұқтырма су қоймасы көпірінің ашылуымен құттықтай отырып, енді бұл көпір облыс халқына көптеген күткен сұраныс болатын. Енді бұл көпір міне бүгін ашылып өзінің жұмысын бастады. Енді бұл халыққа өте көп әсер тигізеді деп ойлаймын. И жалпы облысқа өте үлкен ары қарай дамуға, облыстың дамуына өзінің үлесін қосады деп ойлаймын. Енді осымен бүгінгі сәтті күн осымен құттықтағым келеді. Енді Алтай ауданы айта кететін болсам, мен өзім Алтай ауданында әкім болып сайлағаныма бір жыл болды. Міне 5 қараша күні бір жыл болады. Сайлау алды бағдарламасы кезінде ауданның барлық елді мекендерде мен халықпен кездесу өткізген болатын. Тұрғындардан 140-тан астам сұрақтар, өтініштер түскен. Бұның бәрін біз іске асып, жаңадан биылғы жылдың бюджетін басында бекіткен кезде бұл сұрақтардың бәрін бюджетке салдық. Оның ішінде 71 сұрақ қаржылай қолдау көрсетіліп, шешім табылды. 69 өтініш қазір шешілу барысында. Кейбір мәселелер бойынша жобалық сметалық құжаттамалар жасап отыр, кейбір мәселелер қазір жер телімдерін бөліп жатырмыз. Енді өтініштің көп бөлігі сапалы ауыз сумен, ұялы байланыс және интернетпен қамтамасыз етуге, және елді мекендердің жолдары мен көшелерін жөндеуге сондай мәселелер болған. Енді әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерін айтып кететін болсам, бұл яғни біздің ауданымыздың, облысымыздың экономиканың бірі. Ағымдағы жыл 9 айда ауданның әлеуметтік экономикалық дамуының келесі негізгі көрсеткіштері белгіленді. Жалпы негізгі капиталға инвестициялар 104% артып, 58 миллиард 98 миллион құрады. Құрылыс жұмыстарының көлемі 38% артып, 20 миллиард 86 миллион теңгені құрады. Бөлшектер тауар айналымы 107,16% артып, 30 миллиард 738 миллион теңгені құрады. Жалпы ауыл шаруашылығы өнімі 20% артып, 33 миллиард 600 миллион теңгені құрады. Енді аудан бюджетіне түсімдермен өткен жылмен салыстырғанда 58% артып, 8 миллиард 152 миллион теңгені құрады. Енді сонымен қатар біздің Алтай ауданы айта кететін болсам, біз ауыл шаруашылығы саласы өте үлкен. Ағымдағы жылы егістік алаңдары 76,6 мың гектар сепкен болатынбыз. Соңғы мәліметтер бойынша қазіргі күні біз 93,5% өнім жиналды. Дәнді және дәнді бұршақтарды егістіктің жалпы жиыны гектарына 26 центнер өнімділігімен 86,16 мың тоннаны жинады. Майлы дақылдарды айтатын болсақ, 23,6 центнер орташа өнімділігімен 72 мың тоннаны құрады. Енді бұның бәрі біздің шаруашылықта атқарылған жұмыс бойынша. Біз олардың бәрін көктем айында, осы көктемгі дала егістік жұмыстары басталмай тұрып, көктем айында жинап және агрокредит корпорациялық өкілдерін шақыртып кездесу өткізіп, сол кезде кездесуде әр түрлі қазір кредиттік бағдарламалармен таныстырып, сол арқасында биылғы жылы біздің ауыл шаруашылықпен айналысып отырған шаруашылықтар 2,5 миллиард теңгеге 33 жаңа бірлік техника сатып алды. Ол былтырғы жылмен салыстырған кезде 500 миллионға артық.
Бул жана техниканын аркасында азыркы таңда мына дала эгистик жумуштары өз убакыты менен азыр аткарылып отур. Сонун катар эгер президенттин бир тапшырмасы бар, жер катнаштары боюнча, мына жердин тиймдилиги жана жер кайтаруу боюнча биылкы жылы тұрақты түрде пайдаланбай жатқан жерлерді қайтару бойынша 4932 гектар ауыл шаруашылығы жерлерді қайтарылды. Олар ауыл шаруашылығы саласына арғыры елге қолданылатын болады. Жақсы, рахмет. Енді жаңа айтып жатсыз ғой, мемлекет басшысы бір қатар маңызды тапсырмалар берді деп, биылғы жолдауында да біраз дүниені атап өтті. Мына әсіресе мына аудандарды дамыту бойынша, одағы аудандардағы басым бағыттарды дамыту бойынша, сондай-ақ тағы да бір айта кететін мәселе, мына ұялы байланыс пен интернет мәселесі. Бұл енді қашанда өзекті дүние ғой. Алтай мен Өскемен арасында мына интернет желісімен қамту жұмысы қалай жүріп жатыр, оны қалай іске асырмақшыдар, сол төңірегінде айта кетсеңіз. Енді аудан бойынша бізде 48 елді мекен бар, оның ішінде 29 интернетін қамтылмаған. Сол бағдарламаларын іске асыру бойынша қазіргі таңда ауданда 6 антенналық антеналар құрылысы жүргізілді. Биылғы жылы Быков ауылында салынып жатыр және Алтай, Серебрянск қалалары және Феклисовка қалаларында құрылыстары жүргізілді. Енді осы жылдың аяғына дейін бітіреді. Және де мына республикалық жол бойымен қазіргі таңда 8 антенналы мачта сооружение келесі жылы құрылысы бастау үшін жобалық сметалық құжаттамалары қазір әзірленді. 8-нен 3 жобалық сметалық құжаттамасын біз мемлекеттік сараптаманы алдық. Енді 5-еуі бітіруге таяқ қалды. Енді оны бір айдың ішінде біз бітіреміз, келесі жылға бюджеттік өтінімділігін береміз и ары қарай егер облыстан және бюджеттен қаражаттан бөлінсе, ары қарай құрылысы басталынады. Енді сонымен қатар бізде келесі жылға жоспарымызда қазіргі таңда дайын Бородино ауылында жобалық сметалық құжаттамасы дайын. Біз жалпы сомасы 48 миллион. Бородино ауылында және де айтып кеттім, республикалық жол бойында 8 антенналық сооружениелер жасалды. Биылғы жыл Быков ауылында жасалып отыр. Қазіргі таңда құрылыстары бітті, енді тек қана электржүйелерін тартылуының үстінде. Және былтырғы жылы Малеевка ауылында жобалық сметалық құжаттамасы жасалып және антенналық сооружение құрылысы біткен болатын. Ол Қазцинкпен бірге атқарылған жұмыс. Мына картел компаниясы қазіргі таңда өзінің оборудованиесін алып кеп сол антеннаны қазір орналастырып, қазіргі таңда мына Малеевск ауылдық округінде мына Богатырев ауылдарында уже сотовая связь істеп тұр. Және де ол жерде 4G интернет істеп тұр. Жақсы, енді бұл мәселе сол келер жылы әрі қарай да жалғасын табады дейсіз ғой. Жақсы, рахмет. Енді тағы да бір айта кететін мәселе, енді күзгі маусым басталуымен жылыту маусымы да басталады. Енді тұрғындардың көбінесе осы мәселеге келгенде жұмыстың жауапты атқарылуын, қысты күні ешқандай мәселе туындамауы назарда ғой. Сіздер жылу беру маусымын апатсыз өткізу үшін, оны сәтті өткізу үшін қандай жұмыстарды қолға алдыңыздар? Биыл қалай, қандай жұмыстар жоспарланған? Енді әрине біздің ауданымыз Алтай ауданында қазіргі таңда 4 қазандық жұмыс атқарылуда. Бұл бірінші Средигорн ауылында жеке меншікте, және 3 қазандық ол тепловода центральның қарауында, біреуі Алтай қаласында, және Новый Бухтарма, және Серберен қалаларда. Енді көктемде сәуір айында біз үлкен жұмыс топты құрып, Бахченко Кенкежиш облыс әкімінің орынбасары сол кісі келіп, біз бірге, ол кісімен бірге біздің котельниктердің бәрін, қазандықтарды ревизиядан қандай жұмыстарын жасау керек енді келесі жылу жүйесіне, жылу маусымына кіру үшін жұмыстарын белгіледік. Бұл жұмыстарын толығымен аяқталған болатын. Қазіргі таңда мына облыс әкімінің қолдауыменен жаңа Бұқтырма кентінде толық магистральдық трубалар бәрі ауыстырылған. Жаңа насосын іске қосты. Біз міне қазір тап бүгінгі таңда мына мердігерлермен бірге және біздің тепловода центральный азаматтармен бірге наладканы жасап отырмыз. Өйткені су жаңа насостар, су жаңа, бұрын ол жерде 300, егер турбаның диаметрі 300 болса, қазір 500-дік диаметрлер. Бұған ауылға көбірек жылу барып тұр деген сөз. Және де бұл насостар дұрыс, қазіргі енді заманға сай бәрі компьютерлілген автоматический істейтін оборудование, бұның бәрін қазір налыдқа жүріп жатыр.
Енді Алтайдың қаласын өзін алатын болсақ, биылғы жылы 11 шақырым жылу жүйелерін біз ана утепление қайтадан жаңғырттық. Және де ең бір мәселе алдында көтерілген мәселе ол золошлактардың тазалау, полигондардың тазалау болады. Биылғы жыл бұның жұмыстарын атқардық. 52 мың тонна золошлактар шығарылды. Ол былай қарасаңыз бізге 3 жылдық норматив ол. Біз Алтай қаласын қазандықты алатын болсақ, жылына 29 қысқы маусымдарда 29 мың тонна золошлак шығарылады. Енді біз биыл жазды күн 52 мың тонна шығардық. Бұл жұмыс ары қарай өзін жұмыс келесі жылы тағы да бұл жұмыстарды істейміз. Енді керек ремонт жасайтын жұмыстар істелінген болады. Ал көмір жағынан айта кететін болсақ, қазіргі таңда 25 мың тонна ауданға алып келінген. Бұл көмір бәрі яғни котелен қазандықтарда жеткізілген нормативтік запас бізде бар. Енді сонымен қатар қазір мына қаражыра мен күнделікті ақшаны төлеп, күнделікті қазір поставка болып жатыр. Жақсы, рахмет. Енді тағы да бір айта кететін мәселе, мемлекет басшысы үнемі жолдауында білім беру мәселесіне көп көңіл бөледі. Жайлы мектеп ұлттық жобасы да жүзеге асырылып жатыр. Облыс орталығында, жалпы Шығыс Қазақстан облысында бірнеше мектеп бой көтереді. Облыс әкімінің тапсырмасы мен бірнеше білім ошағының құрылысы жүріп жатыр. Енді сондай жобалардың бірі мына жаңа Бұқтырма кентінде де іске асырылуда. Бұл кенттегі мектеп қанша орынға шақталған, қашан қолданысқа бермекшісіздер? Жалпы қазіргі жай-күйі қандай, соған тоқталсаңыз. Әрине, жаңа Бұқтырмада қазір былтыр жылдан бастап құрылысы жүргізілді. Жаңа мектеп құрылысы басталды, 200 орындық. Мердігер анықталып, қазіргі таңда толық стендерін қабырғалары бой көтеріп, шатыры толық бәрі жабылған, терезе және есіктерін бәрі қойылған. Мен өткен аптада ғана сол мектепке барып, бәрін аралап шыққан болатын. Енді осы жылдың аяғына дейін 3-90 балалар осы мектептерде бастайды деп сенімдеміз. Енді жылу бәрін бердік, жылу жүйесі істеп тұр. Қазір мектептің іші жылы. Тек қана мына ішіндегі отделочный жұмыстар қалған. Әрлеу жұмыстары. Әзірлеу баяу жұмыстар қалған болатын, қалған бәрі жұмыстар аяқтал қалды. Енді 1-2 айда осы мектеп бітіріп, қолданысқа беріледі. Жақсы. Енді WhatsApp желісінде де жазып жатқан көрермендеріміз бар екен. Енді хабарымызға жаңа қосылған болу керек, өйткені Быков ауылындағы ұялы телефон және интернет желісі қашан шешіледі мәселесі, қашан шешіледі дейді. Жаңа сөзіңіз хабардың басында айтып өттіңіз ғой. Иә. Быков ауылында біз биылғы жылы 98 миллион қаражат бөлінген. Мердігері анықталып, қазір сол жерде антенналық мачт антеннасын құрылысы бітті. Енді электр жүйесін тартылып, соны электр жүйеге қосылғаннан кейін келесі жыл картелмен біз бұл әңгімені жүргізіп отырмыз. Картел компаниясы келесі жылы өзінің оборудованиесін алып келіп, Быков ауылындағы антеннаға бәрін қосады және сол ауылда және ертеңгі күні келесі жылы интернет және ұялы телефон жақсы істеп тұратын болады. Ол келесі жылы уже бітірем, бұл мәселе өзінің шешімін табады. Яғни келесі жылы Быков ауылына және ұялы байланыс пен интернет желісі толықтай тартылады. Иә. Жақсы. Енді жаңа хабарымыздың басында айттыңыз ғой, мемлекет басшысының тапсырмасымен пайдаланылмай жатқан бос жерлерді мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары жүзеге асып жатыр деп. Енді сондай жұмыстар жүргізілгеннен кейін ол не конкурсқа, не аукционға шығарылады ғой. Енді сондай жатқан жерлерді бір мақсатты түрде пайдаланамын деген азаматтар болса, сондай бос жатқан жер учаскелері жайлы ақпаратты қайдан көруге болады, қалай білуге болады, соған тоқталсаңыз. Біз биылғы жылы 4 рет конкурс өткізгенбіз. Бұл конкурс арнайы ең бірінші аудандық бюджеттен конкурс өткізуге қаражат бөлінеді. Өйткені жер қатынастары бойынша проект жоба жасалыну керек. Қазіргі таңда мен және айтып кеткенімдей 4 мыңнан астам жер қайтарылған. Енді бұл жерді қайтадан іске асыру үшін жер жобаларды жасап, ең бірінші аудан әкімінің сайтында және біз аудандық газетте бәрін жариялап отырамыз. Енді бұған кез келген адам, Қазақстан Республикасының азаматтары барлықтары қатысады, өздерінің жобаларын алып кеп, кім неме істейтінді және қандай мақсатта пайдаланады. Және де біз адам
Adam olsa kez gelgen azamat bul jerde alganı kiyin biz kelesi jıl mindet türde bulun tekseremiz. Eger joba boyunca bul jumıstarın istemese, eger atkarılmasa biz kaytadan bunu memleketke kaytaramız. Kaytadan kaytarasınlar. Yani konkurstağa jerde alğandan kiyin ol sizlerge belirli bir kanday da maksatta koldanatın jaylı akparat beredi. Eger de ol ar karay jüzege aspasa sizlerge sizler kaytadan onu kaytarıp alğa. İyi. Кайтадан мемлекетке кайтарылып, кайтадан конкурсқа шығарылды. Енді Ренат Тілеуханұлы бізге хабарласқан көрермен бар екен, сауалын тыңдап алсақ. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Сауалыңызды қоя беріңіз. Саламатсыздар ма? Мен Алтай қаласының тұрғыны Бектұрова Зәуре. Мен конкурсқа аукционға шығаруға жоспарланған бос жер учаскелерін қай жерден көруге болатынын сұрағым келеді. Жақсы. Рахмет. Жаңағы сауалыңыз мына конкурсқа. Кайдан билүүгө болот жер участкелери тууралуу. Энди эң биринчи биз мен жаңы айтып кеткендей бухаралык акпарат куралдарында жарыялайбыз жана аудан акимдин сайтында жана дек ар бир округтарда әкімшіліктер бар, ол жерде ақпараттық тақталар бар. Ең бір кез келген уақытта біз егер конкурс жарыялаған кезде сол тақтаға ең бірінші ақпарат жіберіп отырамыз. Яғни керек ақпарат әкімдіктің әлеуметтік желідегі ресурстарында толығымен көрсетілген ғой, жаңағы тізімі қанша жер учаскесін бар, конкурс қалай қайда өтетінін жайлы. Иә, әрине бұл мемлекет басшысының тапсырмасы, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында біз сол жұмысты күнделікті жүргіземіз. Кез келген уақытта және аудандық бюджет болса да басқа да қандай жұмыстар атқарылып отырғаны біз ең бірінші халыққа жеткіземіз. Және де бюджетті бекіткен өзінде де жергілікті қоғамдастықтар бар. Жергілікті әрбір округтарда Алтай қаласының өзінде жергілікті қоғамдастық бар. Сол мысалы егер жолдарды жөндейтін болса, немесе көшелерін жарықтандыратын болса, аудандық бюджеттен арнайы қаражат бөлінеді. Ары қарай жергілікті қоғамдастықта ауыл әкімі немесе қала әкімі жергілікті қоғамдастықпен ақылдасып, қай көшелерді бірінші жөндеу керек, сол жерде жергілікті қоғамдастық соны шешеді. Ол бюджет народного участия деп солай аталады. Иә, халық қатысатын бюджет жобасы ғой. Иә. Яғни Алтай ауданындағы кез келген тұрғын мәселен өзінің ауласында қандай да бір жұмыс істелу керек болса, соны ұсыныс ретінде сіздерге ұсына ала ма, болмаса сіздер жоба ұсынасыздар, соған таңдау или дауыс беру жағынан. Дауыс беру жағынан. Олар мына өз жергілікті қоғамдастықта сайлауын өткізеді. Сол жерде дауыс беру бойынша біз мысалы биылғы жылы енді Алтай қаласын алатын болсақ 17 үйдің кіреберісте мына көп қабатты үйлердің кіреберістерін жолдарын жөндедік және де бұл қай үйлерді оны жергілікті қоғамдастық өздері дауыспен салып өздері қарап өздері шешкен болатын. Ол жерде тек жаңағы үйлердің қасбетін жөндеу емес, сондай ақ жаңағы балаларға ойын алаңы қажет болса деген дүниелер де ескеріледі ғой. Иә, әрине. Егер де қажеттілік туындаса, өздері жаңағы үй тұрғындары келісіп сіздерге ұсыныс жасап, ол жаңағы халықтың ашық дауыс беруіне шығарылады. Сол жерде әрі қарай таңдалған жобалар бойынша жұмыс істелінеді ғой. Солай. Жақсы, енді жаңағы бос жатқан жерлерді айттыңыз ғой. 4000-нан астам, 5000-ға жуық гектар жер сіздер қарап, мемлекет меншігіне қайтарылды. Енді биыл бұл жұмыстар ары қарай жалғаса ма? Әрине, бұл жұмысты біз ары қарай жалғастырамыз. Енді мына жерде бір айта кететін бар, мына туризм саласы. Себеп мына шағын және орта бизнесті аудан бойынша, бұның ішінде туризм де кіреді. 3434 шағын және орта бизнесмен субъектілер жұмыс істейді. Оның ішінде егер былай қарайтын болсақ, 9000-нан астам халық жұмыс істейді. Ол 28% ауданның экономикалық белсенді халық. 28%. Енді біз биылғы жылы жаңа Бұқтырма және Октябрьский басқа да елді қызықтыратын жерлерді қарап, және сол жерде барлықтарыңыз білесіздер, елдің бәрі біледі, мына жазды күні әсіресе Голубой залив немесе жаңа Бұқтырма көп демалушылар сол жаққа барады. Енді бірақ біз ары қарай солармен жұмыс істеп қарадық, не істеу керек болады. Және де президенттің жолдауында осы мына 2 қыркүйекте президент өз жолдауында тапсырма берген болады ғой үкіметке және әрбір әкімге экономикалық әр тараптандыру. Ол не деген сөз? Диверсификация. Мына диверсификацияны біз анализ жасаған кезде биылғы жыл мына мониторинг жүргізіп және әрбір туристтің учетын жүргізген кезде
және де жаңа бұқтырмада әрбір кәсіпкерлермен кездесіп, солармен былай келістік. Ең бірінші біз арнайы салық режим қабылдағаннан кейін біз 4%-дан 2%-ға дейін салықты төмендеттік. Бірақ кәсіпкерлерге айттық, біз салықты төмендетеміз, сіздер көлеңкеден шығыңыздар, ашық түрде өздерің түскен қаражаттарынан ашық түрде салық төлеңіздер. Соның арқасында биылғы жылы аудандық бюджетке 254 миллион қаражат түскен. Аудандық бюджетке. Егер былтырғы жылмен салыстырған кезде 2023 жылы бұл саладан 63 миллионға да түскен. Ол үш есе артық болды. Енді біз ары қарай осы мәселені қарап отырып, енді көп ойлайтын Алтай қаласы, Алтай ауданы алатын болсақ, облыстағы ірі аудандардың бірі және де кәсіпкерлер бар, және де промышленный предприятиялар бар. Енді бұның бюджетке қандай пайда? Егер кастинг алатын болсақ, Бухтаринский цементный компания алатын болсақ, бұлар қанша төлейді? Және де туризмнен қанша түседі? Примерно былай қарасаңыз, тең-бәтең түсіп отыр. Осыған байланысты біз қазір арнайы мына ауыл аманаты бағдарламамен жұмыс істеп отырмыз. Мен және өз сөзімді біраз айтқан болатын, мына ауыл аманаты бағдарлама былтырғы жылы біздің ауданнан 5 кісі ауыл аманаты бағдарламамен қатысып 30 миллион қаражат алған болатын. 5 жобамен қазір ол жерде мал шаруашылығы бар және ара шаруашылығы бар. Енді бұларды ары қарай зерттей келе, одарға бірінші екінші жыл каникул болады, арнайы көп салық төлемейді. Енді бірінші мына жоба нық айқа тұру үшін және де өзін іске асыру үшін. Бірақ соның өзінде де осы 5 кісі биылғы жылы аудандық бюджетке 25 мың қаражат төлеген. Салық төледі. Иә, 25 мың салық төледі аудандық бюджетке. Қазіргі таңда біз бұл мәселемен айналысып отырмыз. Енді бұны айта кететін болсам, бүгінгі күні біздің Алтай ауданынан 7 жоба облыстық комиссиядан өтіп, 114 миллионға кредитный комитет бұдарға бекітті. Оның ішінде туризм саласы да бар, оның ішінде ет переработкасы бар. Бушнев Сергей деген Алтай қаласында үлкен сондай бір цех ұстап отыр. Бұл цехта ол қазір өнім шығарып отыр. Пельмень, полуфабрикаттарын жасайды. Пельмень, манты қатырып, елге сатып отыр. Алтай қаласы және Катонқарағай үлкен Нарын ауданына соны аптасына бір рет Өскемен қаласына апарып отырады. Енді сол Сергеймен кездесіп, біз ақылдасық, ары қарай бұл кәсіпкерді ары қарай дамыту үшін не істеуге болады. Сондай ойға келдік. Болашақта мына келесі жылы егер бұдарда кісі бар жұмыс істейтін, оборудование бар. Енді ары қарай тушенка шығаратын және консерва шығаратын бұған оборудование керек. Ет жағынан Алтай ауданында жоқ. Мысалы, өйткені ары қарай үлкендердің Катонқарағай бар. Егер ол етті күнделікті қабылдап отырса, ертең халыққа да тиімділі болады. Олар ертең базарға апармайды. Жүрмейді, кімге тапсыру керек енді? Ол күнделікті уже мына Бушнев Сергейге тапсырып отырады. Сол Бушнев Сергеймен жұмыс жүргізіп, ол қазір жоба жасап, кредитный комитетке ауыл аманаты бағдарлама бойынша тапсырды. 29 миллион бұған беретін болды. Келесі аптада бұл қаражат алып, енді қазіргі таңда қай жерде оборудование алуға, қандай оборудование керек, сонымен айналысып отырмыз. Егер қазір оборудование бәрін келісімшарт жасағаннан кейін, оборудование жасағаннан кейін, мен ойлаймын, мына келесі жылы Алтай қаласының өзін тушенка шығару бастаймыз. Жақсы, енді Ренат Тілеуханұлы хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, сауалын тыңдап алсақ. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз, сауалыңызды қоя беріңіз. Ауданда ауыл тұрғындарына медициналық көмек көрсетуді жақсарту бағытында қандай шаралар қабылдауында? Жақсы, рахмет. Рахмет. Енді мемлекет басшысы да айтты, ауылдағы медицина саласында дамыту қажет деп. Енді аудан тұрғындарына сапалы медициналық қызмет көрсетудің сапасын арттыру бойынша қандай жұмыстар атқарылады дейді? Енді әрине, ең бірінші адам енді кез келген әрбір ауылдарында оған медициналық пункт керек, оған арнайы врачебный амбулатория керек. Қазіргі таңда ана ұлттық жоба бойынша Феклистовка ауылында жаңадан салынып жатыр медициналық пункт, және Октябрьский и Тұрғысын ауылдарында врачебный амбулатория құрылысы жүргізілді. Енді Алтай қаласының өзін алатын болсақ, қазір Алтай қаласында екінші этаж күрделі ремонт
өткен аптада бәрін бітіріп, енді 3-ші этажға күрделі ремонтқа басталды, кірісті. Бұған 700 миллион қаражат бөлінген болатын. Қазір биылғы жыл аяғына дейін бұдар бітіру керек. Және де жаңа Бұқтырма кентінде осы былтырмен барған кезде мына біраз ремонт сұрап тұрған ғимарат болатын. Врачебная амбулатория бұған да мына облыс әкімінің бастамасымен Ермек Байыш қолдап, бұған 500 миллион қаражат бөлініп, қазір күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Және де айтқым келеді, мына Никольск ауылында мен ана сайлауалды бағдарламамен аралаған кезде Никольск ауылында врач дәрігерлік амбулатория бір екі этажлық ғимаратта орналасқан болатын. Бірінші этажда дәрігерлік амбулатория, және екінші этаж бос, шатыр ағып тұр. Сонда маған осы мәселені көтерген болатын. Сол екі қабаттық зданиенің иесін тауып, иесімен келісіп, қазір күрделі ремонт жөндеу жұмыстары сол иесі өз қаражатынан істеп, енді жуық арада біз сол ғимаратты ашайық деп сондай жоспарымыз бар. Енді бұрын ол жерде тек қана дәрігерлік амбулатория болған, қазір ойымызда ары қарай ветеринарный врач бар, участковый бар, және қазпошта бар. Сонда ауылда бір ғимаратта әрбір адам келген кезде ары бері жүрмей бір ғимаратта толық услугаларын алатындай қылып, және сельский акиматта сол жерге көшіретін ойымыз бар. Яғни бір ғимаратта бірнеше мәселені шешуге жол ашасыздар. Енді тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сау болыңыз, тыңдап отырсақ, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіз бе? Алло. Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло, Ринат Тілеуханұлы. Мен Прибрежный кентінің тұрғыны атым Берікбай. Мына мен сізге бір рахметімді айтайын дегенім, мына біздің кентке кіреберіс жолға биылғы жылы мына асфальт төсеген жақсы жұмыстарды атқардыңыздар. Бұл жыл міне өзі 40 жылға дейін бір тосқан шағымдасып жөндеу сұрау күнде жөнделмеген еді. Мына сіздерге үлкен рахмет. Биыл мына әгі сіздер жарияланған әгі жылдар жылы аясында тілегіміз ақыры орындалды ау деймін. Осыған сізге енді құм кенттің арқасынан, бәрінің арқасынан сізге және облыс әкімінде сіздерге үлкен үлкен рахмет тілеймін. Аман болыңыздар. Бұқтырманың жағасында мына туризмді дамыту өте қолайлы жағдай тұстау деп отырмын. Өзіміздің армандағанымыз осы еді. Сол жолдар жөнегеннен кейін бізге туристтер енді келеді ме деген ойда тұрмыз. Жағдайымыз өлер деген рахмет сіздерге. Жақсы, рахмет. Прибрежный ауылында енді 40 жыл бойғы мәселеден жаңа жол жөндеген жұмысын алғысын жеткізіп жатыр екен. Мына жерде қосымша айтқым келеді, көп рахмет тұрғындарына. Енді ең бірінші облыс әкімі Ермек Елубайшин бастамасымен биылғы жылы 2024 жыл мына жолдар жылы деп жарияланған. Енді аудан бойынша бізде 264 аудандық маңызы бар жолдар бар. Соның ішінде 44 шақырым күрделі және ағымдағы жөндеуден өткізілді. Енді Прибрежный ауылына 7 шақырым жол күрделі орташа жөндеу жұмыстарын жүргізілген 444 миллионға. Алтай қаласына алатын болсақ, Алтай қаласында 294 миллионға жолдар жөнделді. Енді және ағамыз айтып отыр ғой, мына Прибрежный ауылына жол жөнделгеннен кейін сол жерде бірден кәсіптер жұмыс істеу бастады. Қазіргі таңда мына ИП Ларионов деген шағын база ашып, 40 орынға гостиница ашып, және сол жерге моншадарын салып, сол жерге бассейн орнатып, және қазіргі заманға сай пейнтбол оборудование сатып алып, енді 40 адамға арналған, оксимен мен сөйлестім, енді лазерный оборудование алам деп отыр. Жуық арада мен өзім әлеуметтік желілерден уже рекламасын көріп қойдым, уже рекламаны салып жариялап отыр. Өскемен қаласының тұрғындарына немесе басқа ауданның тұрғындарына сол жерге келіп қонуға болады. Ол жерде отопление бар, жылу жүйелері бәрі істеп, және де арнайы повар жұмысқа алып, тамақтандыру жағынан бәрін шешті. Да енді ауыл аманаты бағдарламамен 9 миллионға қазір кредит алайын деп отыр. Қосымша тағы да оборудование, скаладрон қоямын деп отыр, шаңғы аламын деп отыр, және де лазерный оборудование аламын деп отыр. Ертең мысалы бір 30-40 адамға осындай демалыс күндерін ұйымдастырмақшы. Иә, бір қоғамдық демалыс орнын жұмысын бастайын деп отыр ғой. Иә. Жақсы, енді тағы да бір айта кететін мәселе, енді аудандағы өзекті мәселелердің бірі дейік, кадр мәселесі. Ауданда бұл тұрғыда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Мамандардың кетуі немесе бір жетіспеушілік деген дүние бар ма? Бұндай мәселелермен алдын алу үшін қандай жұмыстар жүзеге асырып жатырсыздар? Әрине, қазір
кадр маселе бул бир кез келген саланы алатын болсак энди дарыгерлик саланы алат болсак дарыгерлик салада да кадр жетишүүлүгү бар жана полиция кызматкерин немесе пожарный кызматкерлер алат болсак бирок бул салада биз жан жактан мамандарды чакыртып буларга колумуздан келетин мүмкүнчүлүктөрүн берип отурмуз. Былтыркы жылы бир нече дарыгерлерге үй бердик. Мисалы быйылкы жылы да сол жумуш жүргүзүлдү. Ушу жугарыда гана бас дарыгер мага кабарласып Карагандуу облусунан бир отбасы көшөйм деп отур. Өзүнүн мамандыгы дарыгер экен. Энди оган да азыр үй маселесин караштырып отурмуз. Энди жаш мамандарды алууга биз ар кашанда дайынбыз. Мына мамлекеттик кызметке алатын болсок, мына былтыркы жылдан мамлекеттик кызмет тууралуу заң бирок өзгөрүштөр енгизген болоткон. Эгер жогору билим маман жогору билим студент жогору билим менен эгер жакшы бүтүрсө 4-5 бүтүрсө, анда бул ауылдык жерде конкурссыз мамлекеттик кызметке кире алат. Осы байланыста биз былтыркы жылы 2 маманды осылай жумушка алдык. Жакшы, энди Ренат Левханов бизге берилген убакытта өз мэресине жетип коюпту. Курметтүү көрермен, бүгүнкү бағдарламада Алтай ауданынын әлеуметтік экономикалық дамуу көрсөткүчтөрү төңірегінде әңгіме өрбіттік. Студия қонағы Алтай ауданының әкімі Ренат Левханов Курманбаев мырза болатын. Ал біз сіздермен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар дейміз.